Мәншүк Мәметов атындағы Қызылорда педагогикалық жоғары колледжі 90 жылдық мерекей аясында түлектермен кездесу кешін ұйымдастырды. Сондай-ақ ардагер ұстаздарға құрмет көрсетіп, олардың өнегелі өмір жолын жас буынға үлгетті. Тұлғалардың тағылымын ұрпаққа өнеге еткен кеш қонақтары алдымен оқу ордасының өткені мен бүгінін тоғыстырған көрмені тамашалады. Биыл Батыр қыздың есімін иеленген іргелі оқу орнының 90 жылдығымен қатар Мәншүк Мәметованың туғанына ғасыр толып отыр. Ұйымшыл ұжымда қазақтың қайсар қызының үлгісіне айналған Мәншүктің мінезі мен болмысы ерен ерлігі әрдайым дәріптеліп келеді. Облыстық білім басқармасының басшысы Мейрамбек Шермағанбет колледждің маман даярлау ісіндегі еңбегін жоғары бағалады. Батыр ағамыздың бойындағы батылдық, адалдық, тазалық, мейірімділік сынды қасиеттерін бүгінгі білім алушылардың өздерінде үлгі етуде бізді қуантады. Білім шаңырағындағы көз қойып, көңіл сүйсінетін көрініс бұл ұрпақтар сабақтастығы мен педагогикалық сабақтастықтың алтын жүгін үзілмей келе жатқандығы, оның әдемі дәстүрге айналғаны. Мен мұны ерекше атап өткім келеді. Міне бүгінде ұлағат ұясында әр кезеңде қызмет жасаған ардагер ұстаздардың басын қосып, құрмет көрсетіп, кейінгі ұрпаққа өнегелеп жатқандарыңыздың өзі үлкен тағылым мектебі. Шынында Мәншүк Мәметов атындағы Қызылорда педагогикалық жоғары колледжінің жас мамандарды даярлау ісіндегі тәжірибесі озық. Әсіресе педагогика саласына машықтанған кадрлардың әлеуеті жоғары. Сонымен қатар білім ошағында тәрбие мәселесі де ерекше назарда. Колледжді ұзақ жылдар басқарған Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері ұлағатты ұстаз Әлима Жақыпқызы сөз алып, ардагер ұстаздардың еңбегін дәріптеді. Бұл оқу орнының басқа республикадағы қазіргі педколледждермен салыстырғанда түп тамыры, тарихы ерекше. Өйткені сонау 30-шы жылдардың басында осы жерде Қазақ сырының халық ағарту институты болған. Сонменен сол институтта сабақ берген мұғалімдерменен мына колледж оғыздық техникум мұғалімдері жиі кездесіп тұрған, дәрістеріне барған, тыңдаған. Сондықтан кәдімгі қазақтың интеллигенциясының қаймағы әлі осы Қызылордада болған кезде солардан тәлім алып, солардың өнегелі білім мен тәрбие алған мұғалімдер бастаған. Ерекшелік осы оқу орнының тарихи фундаментіне де, білім тәрбие беру негізіне де қабырғасы қаланған деп мен есептеймін. Тектілігін қалыптастырған, бұрыннан өзінің ұрпаққа беретін тәрбиенің дәстүрін қалыптастырған үлкен ұлағат ұясы дер едім. Мен осы колледжде білім алдым, оқыдым, тәрбиелендім. Міне мына ұлттың ұстазы Ахмет Байтұрсынов айтады ғой, кісіліктің де, әдеміліктің де, жақсылықтың да, барлықтың да бастауы білімде десе, міне осының барлығының бастауы осы біздің колледжімізден басталған сияқты. Және сонымен қатар Мәншүк Мәметов атындағы деп Мәншүктің атын алуының өзі қазақ қызы қандай болуға тиіс деген сұраққа жауап беретіндей, Мәншүктің бойындағы батылдық, Мәншүктің бойындағы батырлық, Мәншүктің бойындағы тазалық пен арлылық бүкіл сол қазақ қыздарының, сол жерде оқыған қазақ қыздарына біздің мынау енді тұлға болып қалыптаспасақ та сол тұлғалық кейпіміздің ашылуына біздің ұстаздарымыздың үлесі мол болды. Колледж түлектері қатарында бүгінде білім шыңын бағындырған білікті ғалымдар, талай шәкірттің санасына сәуле құйған ұлағатты ұстаздар, сөзімен ғана емес ісімен де өнеге болып жүрген қайраткер қыздар жетерлік. Мазмұнды шарада ұстаздардың мерейін асырған озат шәкірттер сахнаға шығып естеліктерімен бөлісті. Жүріп өткен жолын студент жастарға өнеге етті. Жас ұрпаққа өнегелі, сапалы білім мен саналы тәрбие берудегі ең басым бағыттардың бірі бізде ұрпақтар сабақтастығы деуімізге болады. Өйткені әрдайым кез келген іс шарада, күнделікті өмірде, жалпы колледж тарихында өнегелі ұстаздардың, алдымыздағы аға ұрпақтың өнегесі әрдайым дәріптеліп, жалпы тәжірибеде сол кісілердің педагогикалық кәсіби мамандарды дайындауда ардагер ұстаздарымыздың алдыңғы ұрпақ, аға ұрпақтың өнегесін үнемі оқыту процесінде, тәрбие процесінде біз күнделікті тәжірибеде қолданып отырамыз. Әдеби сазды кеш өнерпаздарының басым көпшілігі осы оқу ордасының түлектері. Шара барысында мың бұралған бишілер көрермен көзайымына айналып, асқақ рухты әндерді әуелеткен әншілер көптің қошеметіне ие болды.
Асқар Тәжиев, Шыңғыс Жұмахан, Төрехан Қожахмет, Қызылорда телеарнасы.